Hayırlı kış, kurmetli okuşlar. Bugün bizden efirde kezekte online sabahımız. Bugün Kazakstan tarihi. Men tarih pänin muğalimi Hayrola Nursultan Bültürgülü. Kezekte Kazakstan tarihi pänin bugün sizlermen talqılap jürgizetin bolamız. Endi biz osı vaqtqa deyin bilesizdir. Bizden Astana bölümşesi Qazbilim Ortalığının 6-cı sınıf bağdırlaması boyunca barlık takırıplarda ötüp bitken bolatın. Bırak bizden Almaty bölümşesi osıqan deyin bir sabah ötkizdik. Onu körgen bolarsızlar. Aralarınızda körmegen okuşlar da var. Biz Kenesarı Qasımulu bastaan köteriliş jäne ult-azattık köteristler takırıbına 8-ci sınıptan okuşlardın surağı boyunca eñ bir kıynalatın takırıplar bolğandan keyin sol takırıplarda ötken bolatınbız. Al endi bugünkü takırıplarda biz tağı da sol 8-ci sınıp bağdırlaması boyunca xandık biriktin joyluğu jäne mınau bilesizdir 19-cı asırdın orta tusunda bolğan 60-cı yıldarı, 19-cı asırın 60-cı yıldarı jäne 80-cı yıldarı bolğan reformalarga baylanıstı ötkizemiz. Rine bul bizdin tülöktördün jalpı köp degen okuşlardın en bir kıynalatın takırıbı. Al keyingi kelesi aydan bastap 7-ci sınıptın bağdırlaması men Astana bölümşesi jalgastıratın boladı. Osını sizlerge eskertip aytıp jatırmın okuşlar. Сонымен сабаққа қош келдіңіздер. Енді саламатсыздар ма? Барлықтарыңызға тағы да. Біз оқушылар ең маңызды тақырыптардың бірі міне хандық биліктің жойылуы деген тақырып, иә? Енді біз бір шолу жасайықшы, иә? Біздің Қазақ хандығы қашан құрылды деген мәселені өздеріңіз барлықтарыңыз жақсы білесіздер. 1465 жылы құрылды. Жекелей мемлекет болып, жаңа мемлекет болып құрылды дейміз, ия? Керей мен Жәнібек хандардың тұстарында. Одан әрине құрылған кезеңі болды, дәуірлеген тұстары болды. Мысалы, біз қалыптасу кезеңі деп Қазақ хандығының Керей мен Жәнібек хандарды, Қасым ханның тұсын, Бұрындық ханның тұсын қалыптасқан тұсы деп айтамыз, ия? Қасымның тұсында, Ханазардың тұсында, одан кейінгі Тәуекел хандардың тұсында, Есім Тәукенің тұсында Қазақ хандары дәуірлеп тұрды. Бұл күшейген түсті, бір тұтас болды деп айтамыз, ия? Мысалы, біз орта замандағы Қазақстан тарихын үш кезеңге бөлеміз ғой жалпы. Ерте орта ғасырлар, дамыған орта ғасырлар және бір тұтас Қазақ хандығы деп. Біз кейінгі орта ғасырлар деп атамаймыз, ия, ол кезеңді. Бір тұтас Қазақ хандығы деп атаймыз. Енді оқушылар, осы кездері бір тұтас Қазақ хандығы кезеңін біз тәуке заманымен аяқтаған болатынбыз. 8-ші сыныпта сіздердің жаңа замандағы Қазақстан тарихтарыңызда тақырыбында кезеңінде оқушылар біз жоңғар шапқыншылығымен бастаймыз, ия? Одан кейін сол жоңғар шапқыншылығы кезеңдерінде Қазақ хандығының әлсіреуін білеміз. Әлсіреп қалды дейміз, ия? Жоңғарлармен ұзақ уақытқа соғысты, соғыс өте ауыр соқты. Жоңғар хандығы тарих сахнасынан жойылды. 1758 жылы Қытай әскерлері жоңғарлар талқандаған болатын. Ал Қазақ хандығы ше? Қазақ хандығы әлсіреп, саяси жағынан әлсіреді, экономика жағынан әлсіреді, сөйтіп Ресейдің қарамағына қосылғанын білеміз. Кейінірек патшалық Ресей бізді жаулап ала бастады. Өздеріңіз білесіздер, Әбілқайыр ханның тұсында 1731 жылы кіші жүз қазақтары, яғни Әбілқайыр ханның бастамасыменен Ресей империясының қарамағына қосылған болатын. Одан кейінде Әбілқайыр хан бірнеше рет Ресейге ант берді. Бірақ оның көздеген мақсаттары бар тұрған. Олар туралы енді көп әңгіме, оны алдағы уақытта өтетін боламыз тағы да. Өздеріңіз қарастырып жүрген шығарсыздар. Кейіннен орта жүз қосылды 1740 жылы. Сөйтіп бірте-бірте отарлау күшейе бастады, иә? Ақырын-ақырын патша үкіметі қазақтың жерін тарта бастады, бекіністер сала бастады. Өздеріңіз де білесіздер, Ертістің бойында қаншама бекіністер салынғандығын, иә? Одан кейін жаңа Есіл деген бар, иә? Орысша Пресногорск бекінісі деп атаймыз. Одан кейін мына Жайықтың бойында бекіністер салына бастады. Орал, Кулагин сияқты. Кейіннен Сырдарияның аймағына келе бастады. Сөйтіп бізді бекіністер арқылы не істеп алды? Қоршау алды. Ең соңында
Біздің хандарымыз Куршақ хандарға айналды дейміз, былайша айтқанда, иә? Әбілқайырдың ұрпақтары Нұралы, Ералы, Айшуақ, барлығы Ресейдің қызметші хандарына айналды. Әрине, бірақ олар қызметші болғаны менен де олардың өзіндік бір билігі сақталынған болатын. Әлі де болса қазақ қоғамында хандардың, сұлтандардың беделі мықты болатын. Сондықтан Ресей енді қалай да олай осы хандық билікті жоюға ұмтылды. Оған ақырын-ақырын келді, иә, оқушылар. Енді біз осы кездері енді тақырыпты толығымен бастайық. Хандық биліктің жойылуы сосын 1867-68 жылдардағы мынау орта жүз жерінде қаза бүкіл 300 жерінде болған әкімшілік реформалары бар. Одан кейін ол реформалардан кейін тағы бір реформа жүрді 1886-1891 жылдардағы деген, иә? Сол реформаларға тоқталамыз. Енді оқушылар, реформа деген не деген сұрақ бірінші жауап берейік, иә? Реформа деген жалпы өзгеріс. Сіздер күнделікті өмірде күнде естисіздер, иә? Қазақстанда реформа жүріп жатыр. Әртүрлі экономика саласында реформа жүріп жатыр, білім саласында реформа жүріп жатыр дегендерді. Енді осы кездердегі 19-шы ғасырдағы патша үкіметінің жүргізген реформалары қандай болды деген сұраққа тоқталайық. Осы кездері оқушылар, бізде хан билігін жоюдың себептері мен алғышарттары дегенге бірінші тоқталып өтейік. Хан билігін жоюдың алғышарттары. Біріншіден оқушылар, міне, алдарыңызға тұрғандай, қазақ хандары халық алдында жалпы қазақ жұртшылығының алдында беделінен айырыла бастады дейміз. Иә? Мысалы, кіші жүздің билерін айттық жаңа, иә? Билеушілерін айттық. Нұралының билігін қалай әсер еткенін білесіздер, иә? Өйткені Нұралы мысалы, патша үкіметінен 600 сом айына ақша алып тұрды. Зарплат дейміз ғой, айлық алып тұрды. Қазақ әскерлері оның қорғаушысына, күзетшісіне айналды. Тағы да басқа хандар, мысалы, Уәли, орта жүздің соңғы ханы, иә? Ол да бірте-бірте ақырын-ақырын патша үкіметіне қызмет ете бастады. Осы кезде қазақ қоғамында хандардың беделі әлсіреді. Әрине, беделі әлсірегеннен кейін патша үкіметі осы хандарды ауыстырғысы келеді. Басқа бір әкімшілік жүйе, басқа бір мекеме құрғысы келеді, немесе басқа бір лауазым енгісі келді, иә? Бұл бірінші себеп. Екінші себебі, қараңыздар. Екіншіден, патша үкіметі кіші жүзде, орта жүзде әкімшілік аймақтарға бөле бастады дейміз. Бөле бастаған. Мысалға тоқталайықшы. Бөкей ордасы деген бар тарихта, иә? 1801 жылы жайықтың оң жағасына әбілқайырдың немересі Бөкей сұлтан өтіп, бірінші Павелдің рұқсатымен, иә, 5000 қазақты алып 1801 жылы жайықтың оң жағасына өтті дейміз. Сонда кіші жүз екіге ыдырады деген сөз. Кіші жайықтың оң жағасы және сол жағасы деген сияқты. Көрдіңіздер ме? Міне әкімшілік жағынан бөлшектенді. Орта жүзді де ақырын бөлшектей бастады. Орта жүзді енді нақты бір аймақтарға бөлген жоқ, екі хандық қылды. Мысалы, қазақтың ханы Абылай хан қайтыс болғаннан кейін, бәріңіз білесіздер, Абылайдың 1781 жылы қайтыс болғаннан кейін, иә, оның орнына Уәли отырған болатын. Енді Уәлидің билік етіп тұрған тұсында оған қосымша ретінде екінші хандық билікті құрды. Ол Бөкей деген бар. Сонда бізде екі Бөкей, иә? Біреуін айтамыз біз ішкі орданың Бөкей ханы дейміз. Екіншісі орта жүздің соңғы хандардың бірі Бөкей хан дейміз. Мысалы, қазақта Алаш партиясының көсемі бар, иә? Алаш орданың Әлихан Бөкей хан дейміз. Соның атасы, мысалы, Бөкей орта жүздің соңғы хандарының бірі болған. Осыған мән беру керек. Екі Бөкейге. Келесі, үшінші себебі оқушылар. 19-шы ғасырдың бас кезінде Шыңғыс ұрпақтары патша үкіметіне белсенді қарсылықтар көрсете бастады дейді. Сонда қараңыздар, бір Шыңғыс ұрпақтары, яғни төрелер, басқарушылары патша үкіметіне бағынышты қызметкерге айналса, екінші Шыңғыс ұрпақтары патша үкіметінің жүргізіп отқан саясатына не істеді? Қарсы шықты. Мысал келтірейікші. Біз алдыңғы тақырыптарды айтып кеттік, иә? 1800 мысалы 22-ші жылы, 24-ші жылы округтар құрыла бастады ғой. Соларға қарсылық ретінде мысалы, Абылайдың беделді баласы, атақты сұлтан Қасым сұлтан, Қасым сұлтанның баласы Саржан, Есенгелді, Ержан, Кенесары хандар осы кездері патша үкіметіне қарсылық білдіре бастады. Міне үшінші себеп осы болды. Сондықтан бұларға осы себептер мен алғышарттардың нәтижесінде патша үкіметі не істеу керек? Осы хандық билікті жою мәселесін алға тартты. Әрине бұл оңайға соқпайды, иә? Хандық билікті жою дегеніміз. Сондықтан реформа ақырын-ақырын жүзеге бастады. Келесі оқушылар. Енді
Патша үкіметті хандық билікті жорғанда патшаның жарлықтары шықты. Александрдың патшаның үсінде, бірінші Александрдың. Сібір қырғыздары туралы жарғы деген бар, Орынбор қырғыздары туралы деген жарғы бар. Енді осы кезге тоқталайықшы оқушылар. Сібір қырғыздары туралы жарғы. Жаңа айтып кеттік себептерін. Мына бір жолға мән беріңіздер. 1819 жылы Уәли ханның қайтыс болуы қолайлы саяси жағдайды қалыптастырды дейді. Өзі Уәли ханнан қалай құтыла алмай отырған, иә? Не істейміз? Бұл Уәлидің билігін қалай аламыз деп. Осы кезде Уәли енді дүниеден өтті. Уәли өткеннен кейін патша үкіметі келісіп, орта жүзде хандық билікті жоюды көздей бастады. Мысалы, Уәлидің қаншама мұрагерлері бола тұра, оқушылар, ешкімді қойған жоқ. Мысалы, Уәлидің Ғұбайдолла деген беделді ұлы болатын. Бірақ Ғұбайдолланы қойған жоқ. Хандық таққа, өйткені Ғұбайдолла хандық билікті күшейтеді деп ойлады. Сондықтан уақытша хандық билікті қоймай, ханды қоймай тұра тұрды. Оның себебі патша үкіметі осы кездері жарғы дайындау мәселесін қолға алған болатын. Указ шықты, кейіннен. Оны жарғының авторы осы жерде бізде Спиранский деген тұрған. Сонда тестте келетін болса, 1822 жылғы орта жүздегі хандық билікті жойған жарғы деп келетін болса, сіздер Сібір қырғыздары туралы жарғы дегенді белгілейсіздер. Жалпы Сібір, батыс Сібір деп оқушылар, ол бізде орта жүз аймағын айтады. Қазір картамен көрсетеміз, ал сол жарғының авторы десе, сіздер Спиранский деп айтасыздар. Басқа тұлғаны белгілемейсіздер, тағы да басқа тұлғалар бар. Эссен дейміз, Гейнс дейміз, Гирс дейміз, соны шатастырып алмау керек осы кездері. Сондықтан мына бір жүйеге мән беріңіздер, осы бір неге, мәтінге. Келесі, басқару жүйесі бұрын хандық билік болып еді ғой. Енді қандай болды? Енді аға сұлтандар институты, аға сұлтандар билігі қалыптасты. Осы кездері елді енді ханның орнына кім билейді? Аға сұлтан билейді дейміз. Пайда болды дейміз аға сұлтандар институты, бірақ аға сұлтандар енді біз алдында тақырыпта округтердің қалыптасуын айтқанбыз, осы кездері округтер қалыптасты. Сол округтерді енді хан емес, кім билейтін болды? Аға сұлтан. Қазір аға сұлтанға тоқталатын боламыз. Бірақ дейді аға сұлтан дейді оқушылар. Бұрынғыдай хандық билік хандар сияқты патша үкіметінің сол қызметшісіне айналды ақырын-ақырын. Олар қатаң, қараңыздар, іс жүзінде аға сұлтандарды патша үкіметінің шенеуніктері қатаң бақылауда ұстап отырды дейді. Яғни еркін саясат жүргізуге мүмкіндік бермеді. Осыны түсіну керек, аға сұлтандарды. Келесі орта жүздегі басқару жүйесіне тоқталайық. Қалай басқарылды орта жүз аймағы деген, Енді қарап отырыңызды, мынаны бір скринға түсіріп алыңыздар. Орта жүздегі басқару жүйесі. Бұл жерде округ, болыс, ауыл деп үшке бөлінеді. Округ, болыс, ауыл, тағы айтам. Округтар сол жылдары құрылды, 1822 жылы. Басқарушы аға сұлтандар басқарды. Басқарушы кім дегесе, аға сұлтандар. Жаңа айтып кеттік. Оларға майор әскері шенін берілді. Одан кейін аға сұлтандарға 10 жылдан кейін дворян атағын берді. Дворян дегеніміз кім деген сұраққа жауап берейік. Дворян дегеніміз оқушылар бұл патша үкіметінің беделді мынау аристократтар дейміз ғой, сондай шенеуніктерін орысша дворяндар деп атайды. Сондай атақты кімдерге берген екен? Аға сұлтандарға. Бірақ ол 10 жыл қатарынан қызмет істесе. Осы жылдар. Кейін 3 жыл мерзімге сайланды. Бұлар 3 жыл сайын сонда сайланып отыру керек. Сонда 10 жыл істесе дворян атағы. Түсінікті. Келесі 1854 жылынан бастап ақсүйек емес қазақтар арасынан аға сұлтандар сайлана бастады дейміз. Олар кім? Ақсүйек емес қазақтар деген оқушылар. Бұлар қарапайым жалпы қазақ қоғамы екіге бөлінгенін білесіздер. Ақсүйек, қарасүйек дейді. Ақсүйектер төрелер мен қожалар. Қалған рулардың барлығы қарапайым халыққа жатады. Осы қарапайым рулардың ішінен беделді, танымал, шешен адамдарды не істей бастады? Көтеріп, аға сұлтандарды аға сұлтан қыла бастады. Осы кездері. Ол 1854. Және 1854 жылдары
жоғардан бұрынғыда сайлау болатын, аға сұлтандардың сайлауы өтетін. Енді сайлау емес, жоғардан тағайындау болды оқушылар. Бұрын айтамыз ғой, бір сайлаудың үлгісін жасайтын деп, я сұлтандар келеді, билер келеді деген сияқты. Енді ешқандай ондай сайлаудың түрін жасаған жоқ, жоғардан тағайындау салды. Осыны айтамыз. Бұл округ бойынша. Енді болыс. Округтан кейінгі келесі басқару жүйесі болыс деп бөлінеді. Волостной правитель деген сөйлеген болыс деген орыстың сөзінен. Е? Енді бұны басқарушы кім? Болыс сұлтаны дейміз басқарушы. Болыс сұлтандары оқушылар бас кезінде бұлар да төре ұрпақтарынан сайланды. Шыңғысханның тұқымдарынан. Кейін бұлар да басқа да қарапайым қазақтар арасынан болыстар болды. Ол бірақ кейінірек. Енді сайлау мерзімі өмірлік болды. Яғни бұлар өмірлік сайлана алатын болды бас кезінде. 300 сайын сайлауда жеңіске жетіп өмірлік сайланатын болды. Тағы бір қызығы, бұл жерде болыс деп келетін болса, билік мұрагерлікпен беріліп отыр дейді. Мысалы, болыстың баласы ол да болыстық сайлауға қатысады деген сияқты. Түсіндіңіздер ма? Сонда осыны айтамыз. Келесі. Бұлардың, мынаны жаңа айттық қой, дворян атағына ие болды дедік, иә? Кімді? Аға сұлтанды. Ал енді болыс сұлтаны бұл жерде Ресейдің әкімшілік сатысы бойынша 12-ші класқа жататын шенеунік болды. Мысалы, біздің дүниежүзі тарихын таңдап жүрген оқушылар, дүниежүзі тарихын жақсы оқыған оқушылар білет, Ресей мемлекетінде, Ресей империясында 1-ші Петр мынау шенеуніктердің 14 кластық жүйесін жасаған болатын. Ранглер туралы таблица деп аталады. Ранглер туралы. Рангы дегеніміз белгі, лауазым дейміз, иә? Осы кездері. Жақсы оқыған оқушылар білет, Ресей мемлекетінде. Осы кездері оқушылар 12 класқа жататын шенеуніктерге теңестірілді деп білеміз. Түсінікті ма? Сонда болыстарды осындай мына жердегі мәліметтер бойынша кездеседі. Кез келген тест сұрағында мына жердегі дұрыс түсініп алсаңыздар белгілігі болады. Келесі. Болыстан кейін бізде ауыл. Ауылды басқарушы кім? Старшын дейміз. Иә? Оның алдында бізде ауылнай, ауыл басы деп аталатын. Енді оқушылар ауылды басқаратын бізде старшын деген лауазым пайда болды. Осыны біліп алайық. Бұларда 300 сайын сайланып отырды дейміз. Ресейдегі селолық старостылармен теңестірілді дейді. Міне, бұл орта жүздегі басқару жүйесі оқушылар. Көрдіңіздер ғой. Мынау округ болыс ауыл десе, біз орта жүзді сөйлейміз, Сібір қырғыздарын еске түсіруіміз керек. Келесі. Орта жүздегі басқару жүйесі. Тағы да. Жаңа айттық, ауыл болыс округ мәселесіне. Біз сұлтандарды қарастырдық, старшындарды қарастырдық, және болыс сұлтанын қарастырдық. Енді бұны жүрде оқушылар. Мынау бөлінген аймақтар саны. Қараңыздар. Ең жоғарыдан төмен қарай, төменнен жоғары қарай санауға болады. Мысалы, төменнен жоғары қалай болатын болса, бізде бірінші ауыл кетеді. Ауыл. Ауылда енді оқушылар 50-70 шаңырақ болу керек. 50-70 үй деген сөз. Соны ауыл деп есептеді жаңағы жарғы бойынша. Тағы да айтам. Келесі, ауылдан жоғары ол болыс. Болыстың ішінде 10-12 ауыл болу керек. Осы жерде біз саннан шатасып жатамыз кейде, иә? Кейде 10-15 деп белгілеп қоямыз, 15-20 деп белгілеп қоямыз. 10-12 ауыл болатын болса, бұл не? Болыс екен. Қазіргі аудан деген сияқты ғой, мысалы. Соған теңестірілген. Келесі округ. Бұл округ енді қазір облысқа теңеуге болады. Округті. Округте 15-20 болыстан тұрады. Міне, округтің басшысы кім? Бұл аға сұлтан. Болыстың басшысы кім? Бұл болыс сұлтаны. Ауылдың басшысы кім? Бұл ауылдың старшыны дейміз. Міне, орта жүздегі басқару жүйесі бізде осы болды дейміз. Түсінікті ма? Енді біз жаңа Сібір қырғыздары туралы жарғыны айтып кетті оқушылар. Енді бізде Орынбор қырғыздары туралы жарғы дейміз. Орынбор қырғыздары десек, біз міндетті түрде сразу білуіміз керек бұның кіші жүз екендігін. Сібір десе орта жүз, Орынбор десе кіші жүз. Сонда хандық билік бірінші бізде қай жерде жойылды? 1822 жылы орта жүзде жойылды. Ал оқушылар 1824 жылы Орынбор қырғыздары туралы жарғы қабылданды. Иә? Орынбор кіші жүзде. Енді қараңыздар. Бірінші мына сөзге мән берейік. Кіші жүздің соңғы ханы бізде Шерғазы деген. Бәріміз білеміз, көп жыл айтады, иә? Шерғазы.
Ал енді осы реформаға қарсы шыққан, өзі хандық билікті алғысы келген бізде міне Арынғазы Әбілғазыұлы деген бар. Көріңіздер ғой. Бұлай айтамыз. Кіші жүзде Арынғазы Әбілғазыұлы хандық билікке ұмтылды. Хан болғысы келді. Алайда оны патша үкіметі Калугаға, яғни Калуга деген Сібірдегі жердің атауы, соған жер аударып жіберді. Петербургта бұны патша үкіметі шақырып алды, патша үкіметтері лауазымда қызмет беру мәселесін талқылаймыз деп, сол Петербургқа барған жерінен ұстап алып, Сібірге жер аударды. 1833 жылы Арынғазы Әбілғазыұлы сол жақта қайтыс болды. Дәл сондай жаңаған айтып кеттік, орта жүзде хандық билік ұмтылған Ғұбайдолла Сұлтанның да тағдыры осындай болды дедік. Көріңіздер ғой, ұқсас жерлері. Енді бұл жерде айырмашылықтар не? Жарғы авторы. Жаңа біз жарғы авторын кім дедік? Сперанский дедік, иә? Енді жарғының авторы кім? Эстен. Ал енді мәні, мазмұны не бұның? Бұл реформаның. Кіші жүзде хандық билік жойылды. Түсіндіңіздер ғой? Осы реформадан, осы жарғыдан кейін, осы реформадан кейін. Басқару жүйесі бұларда оқушылар. Билеуші сұлтандар дистанциялық басқарулар деген қалыптасты. Біз жаңа ана жақта аға сұлтан дедік. Сібір қырғыздар туралы жарғыда бұл жерде не дейміз? Дистанциялық басқару жүйесі дейміз. Енді іс жүзінде аға сұлтандарды патша үкіметінің шенеуніктері қатаң бақылауда ұстап отырды. Тағы да осылай айта аламыз. Осы жерлерді. Түсінікті ғой? Жарайды. Келесі. Енді бізде келесі реформа оқушылар. Бұл бізде 1867-1868 жылдардағы реформалар деп айтамыз. Енді осыған кішкене мән беріп алайық. Міне, Қазақстандағы 1867-68 жылдағы реформалар. Бұл кезең оқушылар қазақ жерінің Ресейдің құрамына өткен кезең болатын. Бірінші бізде кіші жүз аймақтары өтті, иә? Екінші орта жүз аймақтары өтті. Одан кейін ұлы жүз аймақтары өтті. Ресей ақырын-ақырындап келе бастады. Осы кездері мен сіздерге сұрақ қойым келіп отыр. Кіші жүз бен орта жүз қай жылы Ресейдің құрамына өтті? Соны бір еске түсіріп жүрсек. Комментарийға жазсаңыздар болады. Жақсы оқушылар, Нұрсұлтан Құдайберген, Ерзат Балтабаев, кіші жүз 1731 дейді. Орта жүз 1740. Жақсы оқушылар, есімізде бар екен, иә? Ал енді ұлы жүз аумағы қашан Ресейдің құрамына өте бастады? Осы сұраққа жауап берсеңіздер. Қай жылдары, мысалы, бекіністер бар бізде, иә? Верныйдың салынуы деген, иә? Шымкенттің алынуы дейміз, Ташкенттің алынуы дейміз. Ұлы жүз жеріндегі қоқандықтар мен Ресей әскерінің арасында қақтығыстар дейміз, соны бір еске түсіріп жерсек. Қай жылы қандай бекіністерді Ресей үкіметі, Ресей әскері жаулап алды? Әр жерінен айта берсеңіздер болады бекіністердегі соғыстарды. XIX ғасырдың 60-шы жылдары. Ержан, дұрыс айтасыз, иә, 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап түгелімен орта жүз, ұлы жүздің жері Ресейдің құрамына кіре бастады, иә? 1861, 20, 22, 24 жылы. Нұрсұлтан Құдайберген 1924 верный дейді, иә, қателесіп кеткен сияқтысыз, 1824 верный салынған болатын, иә? Алматы. Ұстадыңыз 1824. Бірінші жетісудің батысын басып алды дейді, жақсы. Әділ мен сүйік дейді, дұрыс айтасыздар, иә, сүйік сұлтанның 1818 жылы Ресейдің қарамағына кіргені бар, иә, 25 мың жалайырмен. Сөйтіп ақырын Ресей жақындай басталды. Енді 1865 жылы бізде мына жерде Ташкент қаласы Ресейдің құрамына өтіп кетті, иә? Содан бастап қазақ жері толығымен Ресейдің қарамағына келді. Ресей үкіметі мынандай заң шығарды. Қазақ жері Ресей империясының жеке меншігі деп.
Енді көрейік. Осыдан кейін бізде 67-68 жылы реформа жүрді. Қандай губернияларға бөлінді? Соған тоқталайық. Міне, мына жерде мен Батыс Сібір деп жазайын, иә? Батыс Сібір. Яғни бізде Орта жүздің аумағы кетеді. Бұл Батыс Сібір генерал губернатор құрылды деген сөз. Кіші жүздің аумағында бізде қандай генерал губернатор құрылды? Бізде оны жазайық. Орынбор. Мына жерде Орынбор бекінісі салынған. Көріңіздер ғой. Осыны айтамыз. Келесі бізде оңтүстікте, ұлы жүздің жерінде бізде Түркістан генерал губернаторы құрылды дейміз. Түркістан. Міне. Сөйтіп бізде үш генерал губернаторлық нәрседе пайда болды дейміз. Қазақтың жері үш генерал губернаторға бөлінді. Тағы да атаймыз. Кіші жүздің аумағында Орынбор, Орта жүзде Батыс Сібір, оңтүстікте Түркістан. Енді осыларға тоқталып көрейік. Міне, бұны бастаған оқушылар, алдарыңызда тұрған екінші Александр деген патша. Жалпы оларда үш Александр бар, бірінші, екінші, үшінші қатарынан билік еткен. 1865 жылы 5 маусымда екінші Александр бұйрығымен дейді, қазақ жерін зерттеу сұрақтары дайындалды, зерттеуін дайындады. Өзіндік ауыртпалықтар, жерделену түрлері, соцы, ағартусы, салық, діни мәселелер жөнінде зерттеу керек. Сол бойынша реформа құру керек екен мәселесін талқылады дейміз, айтты. Сондан қазақ жерінде бірнеше зерттеу комиссиялары құрылды. Енді соларға тоқталып кетейік, иә? Міне, мына бір кестені скринға түсіріп алсаңыздар болады. Аха, енді айтайық. Реформа жасау жобасын жасаушы комиссия басшылары. Реформа жасау үшін бірінші зерттеу керек елді, иә? Осы комиссияның басшылары не істеді бізде? Зерттей бастады. Бірінші тоқталайықшы. Бірінші бізде Бутков комиссиясы деген бар. Міне, комиссияның атауы Бутков басқарды дейміз. Кімнің тапсырмасымен? Екінші Александрдың тапсырмасымен дейміз. Енді оның мезгілі қашан болды десеңіздер, 19 ғасырдың 60 жылдары. 19 ғасырдың 60 жылдары жылмен бізде 1860 жылдары. Енді бұны реформаның жақта атауы тұр, және мәні тұр, иә? Енді реформаның атауы. Реформаның атауы түсінікті, жаңа айтып кеттік. Мәні не бұл реформаның? Бүкіл қазақ даласын батыс және шығыс облыстарға бөлу көзделді. Көрдіңіздер ма? Батыс және шығыс облыстарға. Біз жаңа үш генерал губернаторды айтып кеттік. Енді осы жерге мән беріңіздер. Бұл Бутковтың комиссиясының шешімін патша бекітпей қойды. Өйткені қазақтың жері үлкен, ұланғайыр, оны екі облыспен басқару мүмкін болмады. Мысалы, бұның айтқаны бойынша Бутковтың батыс облыс және батыс аудан, шығыс аудан деп екіге бөлуді көзделді. Ол болған жоқ. Келесі, тағы да комиссиялар өз жұмыстарын басқарды. Қараңыздар, комиссия атауы кімдер басқарды? Дандивиль және Генис комиссиясы дейді. Жаңағыны жобасын жасағандар. Оның мерзімі қашан болды? 1867-11 шілде. Сондықтан біз 1867-68 жылы реформалар дейміз. 11 шілде. Яғни 68 дегенде белгілемейсіздер. 67 дегенде білесіздер. Егер Дандивиль мен Генис қатар тұратын болса. Енді осы кездері бұл реформаның атауы мәні қандай? Бұл реформа Сырдария мен Жетісу облыстарын басқару туралы уақыт ереже. Біз оны қосқанда Сырдария мен Жетісуді бізде Түркістан деп атады. Түркістан. Түсіндіңіздер ғой? Иә, Түркістан генерал губернаторы бізде Сырдария және Жетісу облысынан тұрады. Келесі. Гирс бастаған комиссия дейміз. Мерзімі қашан? 1868 жылы 21 қазан. Ал бұл да біз Орынбор және Батыс Сібір генерал губернаторлығындағы дала облыстарын басқару туралы уақытша ереже дейміз. Өсіған маң беру керек. Орынбор және Батыс Сібір генерал губернаторындағы, иә? Кіші жүз және Орта жүз аймағындағы. Міне, осылар кездесіп жатса, біз тест сұрақтарында оқушылар қателесіп кетуге болмайды. Көбінесе осы жерлерден, атауларынан, жылдарынан қателесеміз, иә? Енді, бұл жерде бізде әкімшілік басқару құрылымы жаңағы айтып кеттік. Енді осы кездері жаңа Батыс Сібір генерал губернаторының орталығы деген сұрақ көрсетті. Осы кезден қателесіп көрейік. Батыс Сібірдің орталығы бізде Омбы.
Ағымбол облысына қарасты, иә, Омбы орталығы болды. Орынбор генерал-губернаторының орталығы бізде Орынбор. Негізі 1743 жылы қаланған болатын. Одан кейін бізде Түркістан генерал-губернаторлығы деген болды, иә. Оның орталығы бізде Ташкент қаласы. Жаңа айтып кеттік. Ал енді оқушылар, бұл жерде біз жақсы білуіміз керек. Әкімшілік биліктер. Сонымен ауыл болды, болыс болды, уез болды, одан кейін уезден кейін облыс болды, облыстан кейін генерал-губернаторлық. Енді әрбір сонда 6 облыс мына жерде, иә? 6 облыс 2-2-ден. Бұл жерден көбіс шатаса қоймайды. Бізге қызы ең шатасатыны мына өздерінен шатасады. Бірақ оқушылар географияның картасын жақсы білген, Қазақстан картасын жақсы білген оқушылар шатаспайды. Ол күнделікті өзіміздің қазіргі қалаларымыз орналасқан. Соларды білсеңіздер, бұл жерде тіпті соның өзімен сіздер картаны білумен-ақ осы жерде балалық бітуге болады. Қараңыздар енді. Омбыда бізде Ақмола облысында Омбы, Көкшетау, Петропавл, Сарысу сияқты нелер бар екен? Өздері бар екен. Семейде Баянауыл, Зайсан, Көкпекті, Қарқаралы, Павлодар, Өскемен. Олардың барлығын сіздерге округ тақырыбында жылдары бар, иә? Баянауыл қашан пайда болды, Көкпекті қашан пайда болды, Қарқаралы қашан пайда болды деген сияқты. Міне. Бұл Ақмола Семейде. Енді Оралдағындай Атырау, Калмыков, мысалы қазір Калмыков деген жоқ, Жем бар. Сосын бұл жерге Ембінді қойға болады. Мына жерге жазып қояйық. Ембі де кіреді бұл жерге, иә? Ембі мұнай дегенді білесіздер ғой. Қосымша. Торғайда Елек, Қостанай, Қостанайда Николаев деп атқан ол кездері, сосын Ырғыз Торғай. Қазіргі бар жерлер өзеннің аттары. Одан кейін бізде Жетісуға келсек, Сергеополь. Сергеополь дегеніміз бұл Аягөз қазіргі, Қапал, Верный, Ыстықкөл, Тоқмақ деген сияқты бекіністер қалыптасты. Түркістанда Шымкент, Әулиеата, Ташкент, Қазалы, Перовск, Қожен, Жизақ дейміз. Міне осыларды білетін болсақ, біз кезіген реформаға байланысты сұрақтарда қателеспейміз оқушылар. Енді бізде жаңағын айтып кеттік, иә? Мен мына жерге жаңаларды бір сіздерге жазып тастам, иә? Төмен жоғарыдан төменге қарай. Жаңа реформа бойынша бізде 67-68 жылдары ең жоғарысында бізде генерал-губернаторлық дейміз, иә? Генерал-губернаторлық дейміз. Бірінші тұрған. Одан кейін түссек бізде қандай болды? Облыс болды. Облыстан төмен түссек бізде не болды жаңа? Уез болды дейміз. Уезд. Уезден төмен бізде не болды оқушылар? Болыс болды дейміз. Осы кездер сіздер сәйкестендіріңіз. Болыстан төмен бізде оқушылар ауыл болды. Мысалы, бізде 1822 жылы жарлық бойынша бізде үшеу тұрған, иә? Ауыл, болыс, округ. Мына жерде не жоқ екен? Округ жоқ. Округтің орнына не пайда болған бізде? Уезд пайда болған. Болыс жоқ. Иә? Болыс бар, ауыл бар, оның облыс болды, генерал-губернатор болды. Міне. Енді бізде келесі реформа 1886 жылы деген және 1891 жылғы реформалар бар дейміз. Енді осы кездер оқушылар бір түсініп алайық, иә? Әрбір реформа қазақ қоғамы үшін ауырға тиді. Мысалы жаңағы 1822 жылы жарлық бар ғой. Сібір қырғыздары, 24 жылы Орынбор қырғыздары. Солардан кейін не болды оқушылар? Және 1886 жылы, 1867-68 жылдағы реформалардан кейін қандай оқиға болды деп айта аламыз? Білетіндеріңіз болса жауап бере аласыздар ма осы сұрақтарға? Алғашқы жарғылардан кейін қазақ жерінде қандай оқиғалар болды? 22-24-тен кейін және 1867-68 жылдағы уақытша ережелерден кейін, әкімшілік реформалардан кейін қандай оқиғалар болды қазақ қоғамында, қазақ жерінде? Осы сұрақтарға бір жауап іздеп көрейікші. Сіздерден жауап күтетін боламын. Ержан Абдрахманұлы, көтерілістер дейсіз, иә? Ержан Абдрахманұлы, иә? Қандай көтерілістер болғанын айтып жүрейікші барлықтарымыз, жаңағы әсіресе
22-24 және 1867-68 бойынша. Біз алдындағы өткен сабағымызда осы барлық ұлт-азаттық көтерілістер туралы айтып өтіп едік сабағымызда, иә, онлайн сабақтарымызда. Жоламан тіленшілі көтерілісі дейді. Дұрыс айтасыз. Жоламан тіленшілі көтерілісі дәл осы 1822 жылғы жарлыққа қарсы бағытталған болатын және жаңа ерек деген бекіністер шебі қалыптасты осы көздері. Соған қарсы бағытталған болатын. Иә? Тағы көтерілістерге қарсы, көтерілістер реформаға қарсы дейді. Иә, жалпы реформаға қарсы болды. Бәрі келіп Кенесарыға ант берді дейді. Кенесары Қасымұлы түсінікті. Ол барлық осы реформаларға қарсы шығып, оның мақсаты хандық билікті қалпына келтіру керек болды. Иә, жаңа айтып отқан округтік билеу, болыстық билеу дегендердің барлығын ол қабылдаған жоқ. Ол баяғы ұлттық басқару жүйесін, дәстүрлі басқару жүйесін қалаған адам болатын. Жерді патша үкіметінің жеке меншігі етіп жариялануы. Дұрыс айтасыз, 67-68 жылы патша үкіметі жерді, патша үкіметінің Ресейдің жері деуіне байланысты да көтерілістер болды. Қанат, дұрыс айтасыз. Әйгерім бегім, Қасым Сұлтан, Саржан Сұлтан, дұрыс айтасын. Я, әсіресе Саржан бірінші көтерілді, ағасы Кенесарының. Жаңа 22-24 жылы реформаға байланысты. Тағы оқушылар. Махамбет Исатай. Енді Махамбет Исатайдың нақты сол реформаға қарсы шық деп айтуға болмас, бірақ одан кейінгі сол ауыртпашылықтарға, түрлі қиындықтарға, реформалардағы өзгерістерге байланысты болды. Телқоңыз басшы Саржан Сұлтан, дұрыс. Есет пен Жанқожа көтерілістер дейді. Енді Есет пен Жанқожа көтерілісін оқушылар біз көбінесе бұл реформаға қарсы емес, көбінесе мынау Сырдарияның бойындағы Хиуа мен Қоқанға қарсы бағытталған дейміз, әсіресе Жанқожаның, иә, сосын Ресейге бағытталды дейміз. Ал Есет батыр көтерілісін айтуға болады. 67-68 жылдардағы сол кездері мынау жалпы 1826 мен 1828 болды ғой. Сондағы ауыртпалықтарға байланысты. Жалпы реформаның жағымды жақтары да болды, жағымсыз жақтары да болды, иә. Әсіресе жағымсыз жағы енді қазақтар толығымен Ресейдің қарамағына кіріп кетті. Жақсы оқушылар, жарайсыздар. Енді бізде бұнда өзгерістерге тоқталайықшы алдындағы, иә, мына тақырыпты қозғаныс бұрын. Әсіресе сот билігінде көп өзгерістер болды оқушылар. Мысалы, патша үкіметі тек хандық биліктің ғана бір лауазымдарды бір қысқартып, солардың ғана дәрежесін түсірген жоқ. Бұл жерде билердің де лауазымын түсірді. Мысалы, үлкен қылмыстарды, мысалы, орта жүзде округтік приказ деген болды. Округтардың қасында приказдар. Солар шешетін болды барлық мына қылмыстық жүйені, мемлекетке қарсы көтеріліс жасағандарды, үлкен қылмыс, адам өлтіру мәселесін бұрын билер қарайтын еді ғой қазақтарда. Енді олар емес, округтік приказдар қарайтын болды. Ал кіші жүзде мысалы шекаралық комиссия жанындағы соттар, шекаралық комиссия жанындағы жаңағы қылмыстық іспен айналысатын мекемелер қалады. Шекаралық комиссия дегеніміз еске түсіретін болсақ, ол мына Иглстрімнің реформасы деген болатын, иә, сол кездері пайда болған болатын, сол кіші жүзді басқару үшін құрылған мекеме еді ғой, соны айтамыз. Одан кейін орташа қылмыстарды кімдер жасады десек, орташа қылмыстарды кімдер қарады десек, сол әскери соттар дегендер болды, иә, солар қарастырды осы кездері. Сөйтіп мынау қылмыстық сот реформасы деп атаймыз осы кездері. Бұл 67-68-ді. Бірақ бұл көтеріліс, бұл жаңағы 67-68-ші реформа сәтсіз болып, қиындықтар туғызды, бір уақытша ереже деп аталды. Кейін бұл мына алдарыңызда тұрған мына бір реформалармен есіде толықтырылды осы кездері, иә. Енді бұл жерде 86-91 жылдағы реформалар деп қарастырамыз, иә. 86 жылы. Енді қараңыздар, 19 ғасырдың аяқ жағы. Егер 19 ғасырдың аяқ жағындағы реформа десек, осыларды айтуға болады. Бұның мақсаты не енді? Бұнда жаңа айтып едік қой, Бутковтың мақсаты екі аймаққа бөлу деп. Бұл да сол екі аймаққа бөлінді қазақ жері. 86 жылы 2 маусым Түркістан өлкесін басқару туралы ереже бекітілді. 86 жылы 2 маусым. Ал 1891 жылы 25 наурыз Ақмола, Семей, Жетісу, Орал, Торғай облыстарын басқару туралы ереже. Сонда қазақтың жерінде қазақ жері 3 генерал-губернатор емес, 2 генерал-губернатор қалды. Оны
Қазір түсіндіреміз тағы да. Бұл заң бойынша дейді, Түркістан өлкесінде жаңа облыстар пайда болды дейді. Сырдария, Ферғана, Самарқанд. Енді мына картаға бір қайттан оралайық, иә? Емене, бұл 1867-68 жылдар реформалар, иә? Үшеу, Түркістан, Орынбор, Батыс Сібір. Енді біз бұл жерде оқушылар, Орынборды өшіреміз. Орынбор деген енді генерал губернатор болған жоқ. Батыс Сібірді өшіреміз. Батыс Сібір деген болған жоқ. Түркістан қалды. Орынбор менен Батыс Сібір бірігіп, бізде дала генерал губернатор деген пайда болды. Сонда екі ақ губернатор. Жаңа үшеу, бұл жол екеу. Даланың орталығы бізде Омбы. Орынбор емес, Омбы. Көбісін шатасып кетеміз. Түркістандығы бұрынғыдай не? Ташкент. Енді осы жерде біз Түркістанда мана жаңа айтып кеттік, екі облыс болды дедік. Мына жерде Сырдария, мына жақта Жетісу. Енді Жетісу оқушылары Түркістанның құрамынан шығарылып далаға енгізілді. Түсіндіңіздер ма? Сонда дала генерал губернаторлығында бізде енді 5 облыс болатын болды. Ал біздің Сырдария облысы Түркістанда қалды. Оған Ферғана мен Самарқанд облыстары, яғни өзбектің қазіргі жерлері келді. Білесіздер, оңтүстікте Бұхар, Хиуа, Қоқан деген хандықтар болған. Олар да Ресей жаулап алды. Олар да Түркістанға қосылып жатыр. Осы мәселе. Енді қайтадан мына жаққа оралайық. Міне, Түркістан, Сырдария өлкесінде Сырдария, Ферғана, Самарқанд облыстары кірді. Сонымен міне, мына жерде кірген Жетісу. Бұрын Орал, Торғай, Ақмола, Семей болатын. Енді Жетісу қосылды осы кездері. Түсіндіңіздер ғой. Сот реформасы одан сайын күшейді. Соттық заң шығартына реформа нәтижесінде 17 баптан тұратын дейміз. Осылай біз 3 реформаны кезекпен кезек осылай айтып өтуімізге болады оқушылар. Көрдіңіздер ғой, қалай реформалардың болғандығын. Енді қазір бірінші біз тақырып бойынша сұрақтар қойылады сіздерге. Соларға жауап берейік, содан кейін сабағымызды қорытындылайтын боламыз, иә? Алдарыңызға тұрған сұраққа жауап берсеңіздер, кіші жүздің соңғы ханы деген сұрақ. Рашидова Гүзен 1870 жылы Досан Тажылы, Иса Тіленбай, Маңғыстауда көтеріліс жасады. Дұрыс айтасыз, реформадан кейін, иә? Ол тақырыптарды алдағы уақытта өтетін болады. Сіздің айтып отқаныңыз, 68-69 жылғы Орал Торғай көтерілісі және 1870 жылы Адай көтерілісі. Жауап берейік оқушылар. Ержан Абдрахманов Шерғазы дейді. Шерғазы, Шерғазы, Шерғазы. Фаузия Мұрат Кенесары дейді. Шерғазы. Дұрыс оқушылар, Шерғазы. Шерғазы 1812 жыл және 1824 жылдары кіші жүздің соңғы ханы болды. Шерғазыны жаңа айтып кеттік сабақтың басында. Орынбор генерал губернаторында жаңа қызметке тағайындады. Сөйтіп ол хандық лауазымды тапсырып берді дедік. Соңғы ханы атанып бітті дедік. Осы кезде хандық таққа ұмтылған Арынғазы қуғындалды. Иә? Жақсы. Жарайсыздар. Келесі. Дұрыс, Шерғазы хан. Орта жүздің соңғы ханы деген сұрақ, иә? Орта жүздің соңғы ханы дейміз. Галикин, Кенесары, қазақтың соңғы ханы дейді. Дұрыс айтасыз, ол өзін 300-дің ханы деп жариялаған болатын 1841 жылы. Бабур Мелис 1805-1812 Бабур Мелис 24. Уәлихан, орта жүздің соңғы хан деп сіз дұрыс айтасыздар. Уәлихан, Уәлихан, Уәлихан дейді.
Rahatsız. Осы кезде оқушылар сіздер атап бере аласыздар ма жалпы орта жүздің хандары деген лауазым иеленген қазақ тарихында сол орта жүздің хандары деп аталған хандарды мүмкіндік болса жазып комментарий жазып өтіңіздерші. Біз көбінесе шатасып жатамыз, иә. Қайсы 300-дің ханы болды, қайсы орта жүздің деген сияқты. Қай кезеңнен бастап осы орта жүз хандары деген пайда болды деген сұраққа жауап бере аласыздар ма? Иә, дұрыс жауаптарыңыз Уәли хан. Аружан Абылай, Әбілмәмбет, Сәмеке депті. Сәмеке, Әбілмәмбет, Абылай, Уәли, Бөкей дейді. Жақсы. Бабыр Меліс. Сәмеке бар, дұрыс. Күшік хан деген бар, иә, Қосмамбет деп атаймыз. Әбілмәмбет, Абылай, Уәли, Бөкей дейді. Дұрыс айтасыздар. Бұл Жоңғар хандығынан кейін бізде хандық билік әлсіреп қалды, білесіздер, сол кездері кіші хандарға бөлініп кеткен, иә? Тарихшылар бұларды кіші хандар деп атайды. 18-ші ғасырдың басынан бастап, дұрыс. Келесі. Мына сұраққа жауап берсеңіздер. 1867-1868 жылдардағы уақытша ереже бойынша ауылдағы үй саны деген. Неше үй болу керек? Мына жарғы бойынша, мына заң бойынша. Жауаптарыңыз күтем. Ақанат Санбек 70, Ардан Омар 34, Кербұлақ 100-200, 15-20 мың 70, дұрыс қойшығара. Енді жауабын көрейік, иә? Көбісілеріңіз 70 деп жатсыздар. Кейбір оқушылар 100-200 деп жатыр. 100-200 шаңырақ. 70 дегеніміз оқушылар, ол мынау 1822 жылғы жарғы бойынша айтылған болатын. Ал 100-200 шаңырақ дегеніміз бізде 1867 және 1868 жылғы реформа бойынша ауылдың шаңырағы неше болу керек екен? 100-200 шаңырақ. Мысалы, осындай бір кейбір сұрақтар ұлттық бірыңғай тестілеуде мысалы мүлде келмеген сұрақтар. Біз оны неден білеміз? Оқулықтан білетін боламыз. Келесі сұрақ. Қарқаралы өзі қай облыста орналасқан деген сұрақ. Қарқаралы өзі қай облыста орналасқан? Көп екен, иә, көп, бірақ бұл реформаларды қазақ ауылдары, қазақ халқы бұлай барлығын бірдей орындаған жоқ, оқушылар, өйткені көшпелі өмір салтында нақты 100-200 болып жүру мүмкін емес болды, иә. Бұл ереже бойынша, байтамыз ғой, қағаз жүзіндегі ереже бойынша солай бекітілді. Бірақ ол орындалды, орындалмағаны енді ол күмәнмен қараймыз. Өйткені көшпелі өмірде ондай ережелер көбінесе қабылдана бермейді. Қарқаралы өзі бізде Ержан Абдрахманов Семей депті. Нұрсұлтан Сүйітнұр орталық. Семей облысы, Семей облысы, Верный дейді. Верный өзі өз балауса. Верный Жетісуда. Жамбыл облысы дейді. Жамбыл облысы деген ол кездері жоқ, иә, ол кездері алты облыс болғандығын айттық. Енді біз жауабын көрейікші. Қандай екендігін. Жауап бізде Семей облысы. Көбісілеріңіздікі дұрыс. Өзден шатасып болу керек, иә? Енді Қарқаралы қазіргі баян не ғой? Павлодар облысы қазіргі Павлодар облысы. Бірақ ол кездері Павлодар облысы жоқ. Сондықтан біз 67-68 жылғы реформаларды айтамыз. Ол кезде Семей облысы мына шығыс жақта. Жақсы. Келесі сұрақ бізде.
Бөкей хандығының аумағы қосылды деген сұрақ. Жаңа мен тақырыпта бұл мәселе жөнінде айтқан жоқпын, бірақ осы жолы біз осыны айтып кетейік. Бөкей хандығы деген бір жеке құрылым бар екенін айтып өттік. 1801 жылы қалыптасқан. Енді осы реформаның нәтижесінде кейіннен Бөкей хандығы қай облысқа қосылды, қай губернияға қосылды деген сұрақ туындайды. Астрахан. Астраханға, Ішкі Орда, Астрахан. Бөкей ордасы өзі Ішкі Орда, Ержан. Иә, Ішкі Орда Бөкей деп аталады. Дұрыс айтасыз, жылымен айттыңыз, бауырымыз. Жарайсыз. Бөкей хандығы 1872 жылы Астрахан губерниясының қарамағына кеткен болатын. Иә? Одан кейін тағы бір жері бар, Қазақстан жерінде, мысалы, Маңғыстау облысы, мынау Закавказия деген аймақ. Закавказия облысының құрамына кірді. Екі жер. Батыстағы Маңғыстау және Бөкей ордасының жері жаңағы үш генерал-губернаторға емес, басқа губернияларға және басқа облыстарға кірді. Маңғыстау Закавказияға, Бөкей хандығы Ішкі Орданың территориясы Астраханға. Дұрыс айтасыздар. Міне, Астрахан губерниясы. Енді соңғы сұрақ болсын оқушылар. Алдарыңыздағы сұраққа жауап берсеңіздер. 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарында қазақтарды басқару жүйесін өзгерту үшін құрылған комиссияны басқарды деген сұрақ. Сұраққа жауап беріңіздер. Аққанат Нысанбек, Бутков, Кербұлақ Колбин, Колбин дейді. Колбин деген бізде 20-шы ғасырдың аяқ жағы КСО кезінде, иә? Ержан Адырхан Бутков, Бутков Грис дейді, Бутков Исатай ма дейді, Бутков. Жақсы, көбістеріңіз біліп тұрсыздар. Бұл жаңағы 60-шы жылдардағы реформасын қабылдамаған Бутков болатын. Жаңа айттық, Бутков Қазақстанда екі аймаққа бөлгісі келді дедік. Бірақ патша екінші Александр оның идеясын естімеді, қабылдамады. Сөйтіп Қазақстан аумағы бізде үш аймаққа бөлінді дейді. Сонымен оқушылар сабағымызды қорытындылайық, иә? Жақсы оқушылар, сонымен біздің сабағымыз бүгінгі сабағымыз аяқталды. Оқушылар, сіздерге алдағы уақытта тек сәттілік тілеймін. ОБТ-ға дайындалыңыздар, уақыт аз қалды. Сондықтан дайындықты күшейтулеріңіз керек. Әсіресе көптеріңізде Қазақстан тарихынан көп оқушыларда аз болып жатыр. Ол үшін жаңағы күнделікті қайталап, тапсырмаларды орындап жүруіңдеріңіз керек. Тыңғылықты дайындалыңыздар оқушылар. Сәттілік сіздерге тағы да. Біз келесі сабақта сіздермен дүниежүзі тарихынан сабақ өтетін боламын. Сау болыңыздар.